Денсаулық саласындағы жаңалықтарды жалғастырсақ, елімізде жүрек ауруы жасарып барады екен. Дәрігерлер осылай деп дабыл қағады. Дертке шалдығудың басты себебі физикалық белсенділіктің азаюы, психикалық күйзеліске түсу, алкогольдік ішімдікті шамадан тыс пайдалану болып отыр. 20-шы ғасырдың екінші жартысынан бастап жүректің ишемиялық ауруына шалдыққандар мен осы кеселден болатын өлім-жітім көрсеткіші айтарлықтай өсе бастады. Жүректің ишемиялық ауруы жүрекке қан мен оттегіні жеткізетін шағын қан тамырларының таралуынан пайда болатын кесел. Егер бұрын бұл аурумен көбіне 20 жастағы азаматтар ауыратын болса, қазір 30 жасқа дейін төмендеп кеткен. Жалпы жүректің ишемиялық ауруларына 45 жастан асқан науқастар жиі шалдығады. Бірақ қазіргі таңда мынау жастар арасында да жүрек аурулары жиілеп өршіп келе жатыр. Ол дегеніміз мынау дұрыс тамақтанбау, диета режимді дұрыс сақтамау, сонымен қатар зиянды әдеттер, алкогольді ішімдіктерге, темекі тартуға бейім адамдар, сонымен қатар мынау қазір көп тараған энергетикалық сусындар. Ол да өте жүрекке нагрузка беріп, жүректің болашақта жүрек ауруларына әкеліп соқтыруы қаупі өте жоғары. Жоғары калориялы тамақтарды тұтыну семіздікке алып келеді, ал бұл өз кезегінде атеросклероз бен гипертонияның дамуының маңызды факторы болып табылады. Қазір атеросклероз көп жағдайда жүрек қан тамырлары ауруларының негізі болып саналады. Дәрігерлер аурулардан сақтанудың ең тиімді тәсілі зиянды әдеттерден аулақ болып салауатты өмір салтын ұстану дейді. Барлық аурулардың алдын алу үшін біріншіден мынау салауатты өмір салтын ұстану қажет. Дұрыс тамақтану, дұрыс демалу, спортпен айналысу, зиянды әдеттер болса мүлдем доғару, осы салауатты өмір салтын ұстанған адамдар, дұрыс ұстанған адамдардың 80-90% жалпы жүрек ауруларына шалдықпайды. Жаңағы айтып кеткен факторлардың бір екеуі болса, ол деген болашақта біреуін болған өзі болашақта жүрек қан тамыр ауруларына, жалпы жүрек басқа да ауруларға алып келуге үлкен үлесін септігін тигізеді. Жүректің ишемиялық ауруының басты симптомдары кеуде немесе жүрек аймағы қысып, шаншып, сыздап, ашып ауырады. Адам демігіп, шаршап қала беруі мүмкін. Іштің жоғары бөлігі ауырып, адам құсып, жүрек айнайды. Көп жағдайда адамдар бұндай белгіні жүрек ауруымен байланыстырмайды. Асқазан немесе басқа да аурулармен шатастырады. Аурудың осындай белгілері басталған сәтте уақыт өткізбей, науқас жедел жәрдем шақыртуы керек. Себебі жүрек үшін әрбір минут санаулы. Ұлжан Дадан, Әли Мәлік, Бауыржан Рүстембек, жаңалықтар.